Мысалы, ең бірінші келер шақ, будущее времядан бастаймыз. Что я буду делать? Буду деген сөз, бұл болашақ. Я болашақта, мен не істеймін? Что я буду делать, да? Я буду, допустим, білу деген етістікті алайық. Знать, білу, знать, неопределенная форма, туынды етістік. Я буду знать, там, что-то знать, да? Я буду знать. Ты будешь знать. Бірдей, я буду знать, ты будешь знать. Мен білемін, сен білесің. Вы будете знать, вы будете знать. Сіз білесіз, вы будете знать. Ол, она будет знать. Он будет знать, она будет знать. Бәрі бірдей болып тұр. Я буду знать завтра русский язык. Мен ертең орыс тілін білемін. Я буду знать завтра русский язык. Ты тоже будешь знать завтра русский язык. Ты тоже будешь знать. Вы будете знать. Они будут знать. Она будет знать. Он будет знать. Ештеңе өзгермейді. Тек қана мына жерде буду деген қосымша сөзіміз. Я буду, ты будешь, вы будете, он, она, несмотря на то, что это мужской, а это женский род, бірдей болады, она будет знать. Енді көпше түрінде көрейік. Мы будем, множественное число, мы будем знать. Мы будем знать по-русски, мы будем знать по-английски, мы будем знать вас. Вы будете знать, вы будете знать, вы будете. То же самое, как вот вежливая форма, на жерде спайтері вы будете, на жерде вы будете, вы будете. Я, сіз білетін боласыз дегенде. Сіздер, көпше, сіздер болатын боласыздар. Это будущее, болашақта, келешекте болатын зат. Сіздер болашақта білесіздер. Вы будете завтра знать русский язык. Сол мысалды келтіре берейік. Они будут знать, олар біледі. Сондықтан біз не көріп тұрмыз? Что мы видим? У нас не меняется глагол в будущем времени. Во всех лицах, во всех временах, бүкіл жақта, содан кейін жекеше немесе көпше түрінде бәрі бірдей болып тұр. Знать. Ал мына жерде тек қана будешь деген сөз өзгереді. Қазақ тілінде қалай болады? Мен білемін, сен білесің, сіз білесіз, ол біледі. Бізде келер шақтың жұрнағы тұрады, содан кейін жіктік жалға өзгереді. Кішкене мына жерде жеңіл болып тұр. Сіздерге тек қана осы форманы үйрену керек, жатқа алу керек. Запомнить нужно, есте сақтау керек. Сондықтан міне енді сұрақ қоямыз. Мысалы, орыс тілінде бізде, қазақ тілінде де солай сұрақты қалай қоюға болады? Мысалы, біз сұраулы есімдіктерді қолданамыз. Мысалы, жоқ, сұрақ бойынша, сұраулы сөздер бойынша. Мысалы, сен қайда барасың? Ты куда пойдешь? Ты когда придешь? Ты где живешь? Когда, куда, где? Ты откуда пришел? Ты во сколько пришел? Дегендей мені сұраулық сөздерді қосып, біз сұрақ қоямыз. Екінші, ол интонация арқылы айтамыз. Мысалы, а ты знаешь? Сен білесің бе? А ты видел? Сен көрдің бе? Солай интонацияны қойып, біз солай сұрақ қоямыз. Мысалы, а ты завтра пойдешь со мной в кино? А ты будешь сегодня участвовать в прямом эфире? Изучать русский язык. А ты знаешь, а ты будешь дегендей. Содан кейін үшінші ол ли частица арқылы. Мысалы, қазақ тілінде қалай болады? Сен барасың ба, келесің бе, айтасың ба? Орыс тілінде қалай болады? Пойдешь ли ты? Знаешь ли ты? Мына жерде біз кішкене сомнение бізде, күмән болып тұр. Сондықтан біз ли қосамыз. Мысалы, білесің бе? Знаешь ли ты? Пойдешь ли ты? Будешь ли ты кушать? Нақты сұрақ қойған, сіз айтасыз, ты будешь кушать? Да, вот, допустим, да, вот знать көрейік. Я буду знать. Мысалы, мен сұрақ қойым. Я буду знать. А я буду знать русский язык. Мен орыс тілін білетін боламын ба? Я буду знать русский язык. Я буду знать.
Я сұрақ қоямын. Я буду знать. Енді отвечаем. Я буду знать. Я буду знать. Да, я буду знать. То есть ештеңе өзгермейді? Ештеңе өзгермейді. Тек қана біз соңында сұрақты қоямыз, болды. Я буду знать. Но можно с ли қосып сұрауға. Будешь ли ты это знать? То есть, хочешь ли ты, қалауың бар ма осыны білуге, будешь ли ты это знать? Да, я буду это знать. Ал енді болымсыз түрінде отрицание, я келіспеу. Біз не қосамыз? Мы добавляем слово не. Я не буду. Я буду знать. Я не буду знать деп айтамыз. Бірдей ғой почти бар. Бірдей болып тұр, да. Бірдей болып тұр. Мысалы, я буду знать. Ты будешь знать? Ты будешь знать. Ты не будешь знать. Егер сен ештеңе оқымасаң, сен түкте білмейсің. Я балаларға біз мектепте айтамыз, да? Балаларымызды ұрсамыз сабақтан келгенде. Ты не будешь знать, не будешь учиться, не будешь ничего знать. Ты не будешь знать. Сондықтан, на жерде сұрақ қойған кезде біз ештеңе өзгертпейміз, тек қана сұрақ белгісін қоямыз. Сұрақты қоямыз, содан кейін жауап береміз. Ты будешь знать? Ты будешь знать. Вы будете знать. Она будет знать. По окончании этого курса она будет знать русский язык. Да, она будет знать русский язык, если будет слушать и делать домашние задания, то тогда она будет знать русский язык. Она не будет знать русский язык, если она не будет присутствовать на уроках и не делать домашние задания, да? Солай туға болады. Мы будем знать, вы будете знать, вы будете знать, они будут знать. Міне, болды. Вот, ничего сложного. Интонация арқылы, я содан кейін мынандай не дегенді қосасыздар. Бұл келер шақ, будущее время. Солай болып тұр. Енді осы шақты көрейік. Настоящее время, давайте посмотрим. Настоящее время у нас вопросы. Что делает? Не істеп тұр. Не істеп тұр. Мысалы, ол не істеп тұр, мен не істеп тұрмын. Что делает, да? Он, возьмем какой глагол? Знать типа лаверим, да? Я, допустим, я знаю, да, я знаю будет. Я знаю. Да, я знаю это, да? Я знаю, допустим, казахский язык. Я знаю казахский язык. Теперь, екінші, ты, на жерде сөз өзгереді. Ты знаешь. То есть здесь мы добавляем знаешь. Ты знаешь казахский язык. Ты знаешь казахский язык. Сіз, вы знаете. Вы знаете. Вежливая форма те. Вы знаете казахский язык. Он, она знает. Она знает. Она знает казахский язык. Он знает казахский язык. У нас что меняется? У нас глагол во всех лицах спрягается. Бүкіл жақта өзгереді. Я знаю, ты знаешь, вы знаете. Он, она, несмотря на то, что мужской и женский род, одинаково. Он, она знает. Знает. Допустим, во множественном числе у нас көпше түрінде жалғауды қосамыз. Мы знаем. Мы знаем. Мы знаем. Вы знаете. Вежливая форма сыпайытыры. Вы знаете. Да. Бірдей. Они знают. Егер на жерде ет болса, на жерде ют болады. Она знает, он знает, они знают. Они знают. Ют. Да, во множественном числе көпше түрінде бізде ют болады. Қазір тағы басқа етістікті. Мысалы, читают болса, онда я читаю. Что я делаю сейчас? Қазір. Третье лицо будет они. Он читает. Вот, допустим, на жерде читает. Они читают. Они читают книгу. Они читают. Солай болады. Вы читаете.
Вы читаете. Мы читаем. Ты читаешь. Читаешь казахский язык. Ну, книгу по казахскому языку или книгу на казахском языке. Вы читаете. Читаете. Міне, бәрі бірдей. Қандай етістікті алсаңыз да, осылай бірдей болады. В первом лице, во втором, второе вежливое и третье лицо. У нас вот нужно вот эти окончания запомнить. Осы жалғауларды білу керек. Есте сақтау керек, жатқа алу керек оларды. Енді сұраймыз, вопрос поставим, допустим. Ты сейчас что делаешь? Я сен қазір не істеп тұрсың? Ты читаешь? Ты знаешь? А ты знаешь английский язык, да? Пусть языки будут. А ты знаешь? Ты знаешь? Да. Ты знаешь? Вы знаете? Дәл солай болып тұр. Вы знаете? Он, она. Можно прям вот так вот показать, да? Допустим, он, она знает. Она знает русский язык, она знает английский язык, она знает, что сегодня будет урок. Вы, ну мы знаем. Вы знаете? Вы знаете? Они знают? Или знают ли они? Олар бледыми. Знают ли они, что сегодня будет на улице мороз? Знают ли дети? Они знают, да, они знают. То есть ничего не меняется. Тура бірдей болып тұр. Интонация. Как и здесь. Интонация. Мы знаем. Қоямыз. Мы знаем дедіңіз, да? И сұраған кезде мы знаем дедіңіз. Мы знаем, а мы знаем. Ну, спросим, бір-бірімізден сұраймыз. А мы знаем ли мы, да? Да, знаем. Можно по-другому. Ли болса, то сказать. Знаем ли мы? Блемсбе. Знаем. Мы знаем. Или лучше здесь вопрос задать, знаем ли мы? Знаем ли мы? Керсинче болады. Сонда мы знаем. Отрицание. Как будет отрицание? Я не знаю. Ты не знаешь. Он не знает. Она не знает. Мы не знаем. Вы не знаете. Вы не знаете. И они не знают. Они не знают. Міне, бәрі бірдей болып тұр. Не деген қосымшаға қосамыз, не деген қосамыз, бәрі солай қалады. То есть ничего не меняется. Мы не читаем, вы не читаете, деп. Он не читает, она не читает, деп солай айта береміз, не читает. То есть, в принципе, то же самое. Нужно только знать вот эти «я знаю» на конце, «знаем», «знаешь», «знаете», «знают», «знает». Осыны білу керек. Осыны білу керек. То есть, это киллер осы шақ, настоящее время. Қазір біледі бар, Қазір біледі, Енді прошедшее время көрейік, өткен шақ, что делал, не істеді, не істеген, что он сделал, допустим, ну, возьмем опять же этот глагол, да, я знал, бұрын мен білдім, я знал, да, вот здесь вот как раз таки, да, если это говорит парень, да, жігіт айтса, вот это, я знал, допустим, тебя. Да, сені білдім, раньше. Бұрын мен сені білдім. Я знал тебя. Қыз бала қалай айтады? Я знала. Жалғауды қосамыз. Я знала. Ты знал, второе лицо. Ты знал, и, допустим, ты же знала, сен білдің ғой бұрын. Ты знала. То есть здесь обязательно нужно добавлять окончание. А женский род. Нулевое окончание мужской род. Ты знал. Осы жерде міндетті түрде род ол пайда болады на жерде. Вы знали. Сіз білдіңіз. Вы знали, что сегодня будет урок, но не сказали. Вы знали. Сіз білдіңіз. Он знал.
она знала. То есть окончание «а» добавили. Я знал, ты знал, вы знали, он, она знал. Біз, мы, қалай айтамыз? Мы знали, мы знали. Біз білдік, осылай болатынды, біз білдік. Мы знали, что так будет. Мы знали. Вы знали. Вы знали. Они знали. Қараңыздар, ештеңе өзгермейді. Қалай жеңіл, я? Мы знали, вы знали, они знали. Вы знали, они знали. Допустим, мы знали раньше тебя. Да, раньше тебя знали. Мы раньше тебя знали. Мы тебя раньше знали. Мы знали тебя раньше. Сені бұрыннан білдік, да? Мы знали тебя раньше. Мысалы, раньше. Вы знали, что так будет. Осылай болатынды сендер білдіңдер. Вы знали, что так будет. Сендер білдіңдер осылай болатынды, я? Что? Перед что? Мына қараңыздар, сразу запоминайте. Что деген сөздің алдында міндетті түрде өтір қою керек. Запятую нужно ставить. Что? Вы знали. Осы туралы сіздер білдіңіз. Вы знали об этом. Об этом, допустим. И они знали раньше, хорошо, они знали историю. А теперь вопрос то же самое будет, да? Историю. Да, вопрос, как мы сұрақ қалай қоямыз біз? Ты знал? Сен білдің бе? Ты знал? Я знал? Вы знали? Она знала, он знал, а она знала. Интонация, да, вопрос сұрақ қоямыз. Мы знали, вы знали, вы знали, они знали. Тек қана біз сұрақ арқылы білеміз, что это вопросительное. Я знал, а мен білмедім, қалай болады? Тоже отрицание. Дальше он көшеміз, просто не ғана қосамыз. Не қосамыз. Я не знал. Я не знала. Ты не знал. Ты не знала. Вы не знали. Вы не знали. Она, он не знал. Она не знала. Не с глаголами пишется раздельно. Тек қана осы дайын сөздер болмаса, не бөлек жазылады. Бірдей емес. Не знал. Оны есте сақтау керек. Мы не знали. Вы не знали. Вы не знали. И олар, они не знали. Осылай болады. То есть ничего не меняется. Ештеңе өзгермейді. Міне, көріңіздер. То есть что нужно знать? Что отрицание это всегда не. Не. Вот вы добавляете везде не қосасыздар. Қай жерде шақ болса, сол жерге сіз не қоса бересіздер, содан кейін болымды түрде жауап болғанда, сондай болымсыз да болады. Сұрақ қойғанда сіздер сұрақ қоясыздар, я? Мысалы, қазір тағы бір етістіктерді көрейік, содан кейін солармен сөйлем құрайық.